Мемлекет және қоғам қайраткері Мақтай Сағдиевтің көзі тірі болса, бұл 90 жасқа толар еді. Кезінде еліміздің дамуына сүбелі үлес қосқан тұлғаның өмір жолымен қызметі туралы арнайы ұйымдастырылған конференция барысында айтылды. Сонымен қатар облыстық тарихи өлкетану музейінде жерлесіміздің құрметіне көрме қанат жайды. Мақтай Сағдиев 1929 жылы Есіл ауданына қарасты өндіріс ауылында дүниеге келген. 20 жасында Семей мұғалімдер институтына оқуға түседі. Білім ордасын тәмамдаған жерлесіміз туған өңіріне қайта оралып, қызмет жолын Шалақын ауданында мұғалім болып бастайды. Кейін директорлыққа тағайындалады. Оқу ошағына басшылық ете жүріп, терең білімнің арқасында егін шаруашылығының дамуына сүбелі үлес қосқан екен. Оның еңбегін кезінде Дінмұхаммед Қонаевтың өзі жоғары бағалапты. 66 жылы екінші 42 күні мына сол жетістіктерді көруі сол кезде Қазақстан Компартиясының орталық комитетінің бірінші хатшысы Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев келіп өз көзімен көріп Мақтай Рамазанұлының іскерлік қабілеттерін танып әрмен қарай мінекей қызметінен өсуі жағдай жасаған болатынды. Сол жылы Соколов аудандық партия комитетіне бірінші хатшы болып сайланды. Мақтай Сағдиев Қазақ КСР жоғары кеңесі төралқасының төрағасы болып жұмыс атқарып жүрген жылдары 90 көтерілісі орын алады. Кеңес үкіметі жазықсыз жандарды ұстап, жазаға тартады. Басы дауға іліккен жастардың біразының босап шығуына Мақтай Рамазанұлының көмегі тиген екен. Осылай деп қызы Ғалия Сағдиева еске алды. Это был человек, обладающий очень большой великодушием. Менің әкем көңілі кең, әрі мейірімді жан болған еді. Оның арқасында жүздеген адам жазадан аман қалды. Сол жандардың өздері мен балалары әлі күнге дейін әкемнің жақсылығын ұмытпаған екен. Мақтай Сағдиевтің құрметіне арналып, облыстық тарихи өлкетану музейінде де іс-шара ұйымдастырылды. Мұнда жерлесіміздің фотосуреті мен өзі жазған туындылары қойылған. Ол мемлекеттік қызметтен бөлек шығарма және өлең жазумен де айналысқан екен. Бұл ағамыздың жасаған еңбегі, халыққа сіңірген еңбегі, халықпенен жұмыс істеуі мынау рухани жаңғыру аясында жастарды тәрбиелеуге мінекей бұл кісінің жүріп өткен жолы барлығына үлгі өнеге боларлықтай жағдай бар. Тамыздың 25-і Мақтай Сағдиевтің дүниеден озғанына тура 7 жыл өтіпті. Жерлесіміз көзі тірі болғанда биыл 90 жасқа толушы еді. Маржан Қасымбек, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.